қала шабыт. Көтеріңкі көңілкі жарқын эмоция. Күн сайын мереке, сергектік пен позитив. Махаббат пен сенің алматын. Ассалаумағалейкім, құрметті көрермен! Ардымсыздар, ардақты ағайын! Сейсенбіде сіздермен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз! Бүгінгі берекесі мол, арайла батқан тек қана жақсылыға келетін күніміз құтты болсын! Алдағы бір сағатта назарыңызға ең қызық ақпараттарды ұсынамыз. Сондықтан Алматы арнасы қосылы болсын, достар. Ал біз бастаймыз. Күнтізбе 11 сәуірді көрсетіп тұр. Бүгін ойға алған барлық мақсат, жоспарларыңыз сәтімен аяқталсын. Сейсенбіге тілшілеріміз өте қызық шығарылым әзірледі. Бүгін біз қыз жасауының құны және заманауи үлгілері туралы сөйлесеміз. Міне керемет. Сонымен қатар Алматыдағы динозаврлар мұражайы туралы ақпаратқа қанық боламыз. Және де тілшіміз Дүрия Қыдырбек желіні шулатқан қызық жаңалықтар туралы айтып береді. Сонымен қатар студиямызға актриса Ақсүйрік Абайқызы қонаққа келеді. Қысқасы көрер қызық көп, назарыңыз есте болсын. Достар, еске сала кетейік, Алматы телеарнасы көрермен арасында байқау ұйымдастырып жатыр. Байқау шарты бойынша күн сайын арнаны көріп, эфир барысында экраннан көрсетілетін сөздерді жазып алыңыз. Осылайша 5 күн бойы сөздерді жинап, сөйлем құрастырып, жұмада Алматы арнасының Instagram парақшасына сөйлемді жолдаңыз. Сіз құрастырған сөйлем дұрыс болса, онда актуал оптиктен сертификат ұтып аласыз. Сәтілік серік болсын. Әсет, сен осы биді жақсы көретініңді мен білем. Жалпы бидің қай стилін сен ерекше ұнатасың? Ең басында біз үйренген кезде қазақша үйренгеміз, нандай. Қазақша. Қалай, бұлай ма? Қамажай? Жоқ, біз қамажай емес, бізде жігіттердің бейі басқаша болады. Қолды бит сермеп, одан кейін оңға солға, одан кейін бір керемет стиль түрін үйрендім. Паппинг деп аталады. Бит ұрасын, тық-тық деп, қолың бит. Аха, бит ұр, енді ұр сон. Қалай ұрам, нан бұлай ма? Бит тоқ-тоқ-тоқ ұрғанда ұрасын ғой. Робот сияқты ма? Иә, робот сияқты. Өзімен өзі дір-дір ететін бейма сонда. Енді білесің мен не үшін сұрап жатырмын? Би адамды тыныштандырып, жаман ойдан алшақтата деген. Оның рас, сонымен қатар би энергия көзі. Егер қатты шаршап жүрсеңіз, немесе энергия жетіспесе, міндетті түрде тұрасыз да білесіз. Мәссаған керемет. Ал енді бидің әйелдерге тигізер пайдасы қандай. Бұл жөнінде біздің тілшілер арнайы бейне материал дайындаған екен. Ендіше бірге көрейік. Көрейік. Бүгін би терапиясына келдік. Би залына келіп, неге музыка ырғағына беріліп билеудің орнына әңгімелесіп отыр десеңіз, терапия бірден би билеуден басталмайды екен. Алдымен маман сіздің қандай мәселемен жүгінгеніңізді анықтайды. Кейде келушілер өзін мазалаған проблеманы түсіне бермейді екен. Сол себепті алдымен психологтың қабылдауында боласыз. В теле любые эмоции, допустим. Кез келген эмоция біздің денемізде бізбен бірге өмір сүрет. Мәселен, біздің терапияда ашу асқазанда өмір сүрет деген жалпылама түсінік бар. Бірақ нақты айту қиын. Себебі әр адам индивид қой. Денесі де әртүрлі реакция береді. Сонымен мендегі өкпе реніш көкірегімде орналасқан екен. Эмоцияның түсі қандай деген сауалға автоматты түрде қызыл деп жауап бердім. Қатты зат деп сипаттадым. Бұл сұрақтарға ұзақ ойланып жауап берудің қажеті жоқ. Санаңызға бірінші келген ой аталмыш сауалдың жауабы. Мы сейчас определили запрос. Біз психологиялық сұранысын анықтадық. Енді билеу арқылы бойдағы жаман энергия мен сезімдерден арыламыз. Вот теперь чувствуй это чувство. Алдымен музыканы сезін. Енді көзіңді жұмып, музыка ырғағына бой алдыр.
Сол кезде айтылмаған сөздер мен іс-әрекеттерді би арқылы орындауға тырыс. Маман би қимылдарын тек музыка арқылы емес, сіздің бойыңызды билеген сезімдерге сай таңдайды. После практики. Осы жаттығудан кейін мен психолог ретінде мынандай шешім шығардым. Дүрия құлаудан қорқады, сенім арта алмайды. Яғни қолдар арқылы осылай қорғанды. Денесі эмоциясы арқылы қарсыласқанын сездім. Би саласында 12 жылдық, психологияда 10 жылдық тәжірибесі бар Алена Тен сіздің бойыңыздағы эмоцияны анықтап, жағымсызынан арылуға көмектеседі. Мен айтылған ой мен пікірді сенімен бөлістім көрермен. Ал сіздің терапия нәтижесі психологиялық құпия болатынына күмәніңіз болмасын. Дүрияға көп рахмет, құрметті арулар. Міндетті түрде биге барып, бой жазыңыздар. Ал біз ары қарай жалғастырамыз. Я, достар, Төрлет Әзнауырыс таңғы бағдарламасы көрермен арасында сыйлық ойнатуды жөн көрді. Я, бес күн бойы біз сіздерге сауал жолдаймыз. Егер сұрақтың дұрыс жауабын білсеңіз, онда дереу 275-0102 байланыс нөміріне хабарласыңыз. Ал енді сұраққа бірінші болып дұрыс жауап берген көрерменге Елжан Қазақ брендінен төре шапанына сертификат сыйлаймыз. Міне, менің қолымда тұр. Өте құнды әрі қажет сыйлық, сондықтан қапы қалмаңыздар, достар. Ал енді сұрақ қандай? Мен оқып өтейін, иә? Yes, қазақ дәстүрінде бес жақсыға және бес қаруға не жатады? Міне, сұрақтың дұрыс жауабын білсеңіз, дереу хабарласыңыз, біз асыға күтеміз. Ал енді біз қазір тілшіміз Аружан Ербатырдың танымдық сюжетіне кезек берсек. Иә, сөйтейік, перизат. Қайырлы таң көрермен, бүгін біз ғылым ордасындағы ең көне әрі қызық музей табиғат музейіндеміз. Бұл Қазақстанның тарихи өлкетану музейіне жазады. Ендеше саяхатты бастайық. Музей 1961 жылы Қаныш Сәтбаевтың қолдауымен Зоология институтының ұсынысымен ашылған. Музей еліміздің көне қазба байлықтарынан, республикамыздың әрбір өлкесінен, әртүрлі өңірдің шежіресінен хабар береді. Музейге келген көрерменнің ең алдымен келетін орны дәл осы жер. Бұл жерде палеозой, мезозой, кайнозой дәуірінде өмір сүрген жануарлардың қаңқасы сақталған. Мәселен, мынау осыдан 70 миллион жыл бұрын өмір сүрген тарбазавр қаңқасының көшірмесі, оны Монғолиядан тапқан екен. Динозаврдың бұл түрі ерекше. Оның жылдамдығы автокөлікпен теңескен. Дене ұзындығы 12 метр, салмағы 6 тоннаға дейін жеткен. Мезозой кезеңінің өзі үшке бөлінеді, ол Триас, Юра, Бор деп айтылады. Стегозавр біздің Қазақстанда тіршілік еткен, Алматы облысының территориясында табылған трицератопстың бірнеше түрі бізде тіршілік еткен, оның үстінде тұрған анкилозавр, сауытты динозавр деп айтамыз. Оның жанында 12-ші номерлерде гадрозавр біздің Қазақстанда тіршілік еткен, номер 4-ші тиранозавр тіршілік еткен. Бұлардың бәрі құрлықтың тіршілік еткен динозаврлары, осылармен қатар бізде суда тіршілік еткен динозаврлар бар. Аралозаврдың сүйегі, бас сүйегі денесінің қаңқаларын мына жерден көруге болады. Бұл Арал теңізіне жақын Шақшақ деген қазба орнынан табылған. Негізі динозаврлардың қалдықтары Қазақстанның орыстық өңірлеріне табылған. Себебі судың деңгейінен тау бірінші көтерілген ғой. Құрлықтар бірінші рет оңтүстік өңірлерде пайда болғандықтан, мінекей қарсаңыздар, Алматы облысының территориясында, оңтүстік Қазақстанның, қазіргі Түркістан облысы деп айтамыз, сол территорияда және де Қызылорданың территориясында динозаврлардың қалдықтары өте көп табылған бізде. Музей ішінде динозавр қаңқаларынан бөлек жылқының сүйектері, ақбөкен, мүйіз тұмсық, бизон, тор сияқты жануарлардың қалдықтары сақталған. Ғалымдардың дерегінше, бойы пониден де кіші болған ең алғашқы жылқылар осыдан 53 миллион жыл бұрын Ертістің жағасын мекен еткен. Алғашқы жылқыларда тұяқ болмаған, оларда саусақ болған, 3 саусақты және 4 саусақты жылқылар болған. Олардың бой биіктігі 40-30-50 сантиметр болған, аса үлкен емес. Олардың қалдықтарының бәрі Америка, қазіргі Американың континентіне тіршілік еткен. Олар орманда, балшықты жерде тіршілік еткен деп айтылады ғалымдардың зерттеу бойынша. Олар бізге Беринг бұғазы арқылы Евразия континентіне өткен. Бұл жылқы үш ашалы жылқы деп айтылады. Себебі мына жылқының тұяғының жанында екі саусақ бар. Қазіргі жылқыларда тұяқтары үлкен, арт жағында екі саусақ болмайды.
Я была бойлар биік, бұлар құланға ұқсаған, өте қатты жүгіретін жануар болған. Экскурсия барысында мамын сүйегінің де бар екенін білдік. Оны қазақстандық палеонтолог Балдырған Серілей қызы зерттеп, өзі пойызбен алып келген. Мұнда тұрған мамын, мамынттың қалдықтар Қазақстанның барлық жерінен табылады. Негізде мамынттардың өзі тіршілік еткен кезеңі соңғы плейстоцен кезеңі деп айтылады. Мамынттардың бізде Қазақстанда екі түрі тіршілік еткен, суықтау кезде жүнді мамынттар тіршілік еткен, және де кішке жылыған кезде дала мамынттар тіршілік еткен. Осымен музейдегі уақытымыз тамам. Тылсым табиғаттың кереметтерін аралау әлденеше ғасыр бұрынғы әлемге саяхаттаумен пара-пар болды. Бізді Аружан кезінде бір фильм көрдің ба? «Ночь в музее» деген. Әрине, оны көрмеген адам жоқ шығар. Соған бала кезінде көрген. Бір түсіп кеткен сияқтымыз сол сюжетке қазір фильм қатысы. Шынымен де қатты ұқсайды екен, иә, іші. Кәдімгі бәрі тіріліп сөйлеп кететін сияқты. Сонымен қатар бұл сюжетті көріп отырып өзімнің мектеп кезіндегі оқыған бағдарламаларым есіме түсіп. Аружан бізге бағана байқасаң оңтүстіктен табылған, солтүстіктен табылған деп жатырды. Қазақ динозаврларын көрсетіп отырды бізге. Оларда жүзге бөлініп, руға бөлініп кезінде деймін де. Бір-біріне қонаққа барды деген сияқты. Динозаврлар кішкене кішірек екен. Кішірек пе? Иә, өйткені ана әлемдік музейлерде олар дәу болады ғой, алып. Ол жерде астынан түсіреді ғой. Үлкен ғой. Иә. Оларды астынан түсіреді ғой бүйтіп, дәу осын деп. Камера кінәлі деп қойсашы. Мейлі, жарайды, біз дәл қазір жарнамаға кезек берейік. Одан кейін бағдарламамыз әрі қарай жалғастырамыз. Ал достар, Алматы арнасының тікелей эфирінде «Төрлет әз Наурыз» бағдарламасы біз әрі қарай жалғастырамыз. Мия достар, еске сала кетейік. Алматы телеарнасы көрермен арасында байқау ұйымдастырады. Тағы да ескертеміз, байқаудың шарты бойынша күн сайын арнаны көріп, эфир барысында экраннан көрсетілетін сөздерді жазып алыңыздар. Осылайша 5 күн бойы сөздерді жинап, сөйлем құрастырып, жұмада Алматы арнасының Инстаграм парақшасына сөйлемді жолдаңыз. Сіз құрастырған сөйлем дұрыс болып жатса, онда Актуал Оптиктен сертификат ұтып аласыз. Сәттілік серік болсын. Ал студиямызға қонағымыз келіп қалды. «Төрлет әз Наурыз» бағдарламасында қонақта кәсіпкер, қол өнер шебері Жанар Хан қызы. Жанар Хан, қалыңыз қалай? Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Негізі сіз үшін ерте тұру сөз емес, иә? Күнде бізден бұрын тұратын сияқтысыз, иә? Ерте тұрамын, иә. Қалай әдетке айналдырдыңыз соны? Қиын ғой негізі ерте тұру. Білмеймін енді. Мен ойлаймын, күнделікті жұмыс, тіршілік, жатқызбай деп таңертең ерте тұрамын сол үшін. Амалсыздан тұрып жүрмін ғой десеңіз. Амалсыздан да тұратын кездер болады, бірақ енді жалпы өзім ерте тұруға дағдыланып кеткем, сол автоматты түрде тұрамын. Бірден? Иә, бірден. Будильник деген нәрсе жоқ? Мен будильниксіз оянам. Қаншада ұйықтайсыз? Сағат 10-11-де ұйықтаймын мен. Онда түсініп тұрғой. Ерте ұйықтаймын, ерте жатамын. Біз ұйықтамай келе саламыз осы жерге. Бірден есеміз, одан кейін біздің ұйқымыз. Мен оннан кейін уже мен немеді, никакая дейді, мен өзім болмаймын оннан кейін сағат түнде. Мен қабылдамайды ештеңе. Жалпы бір сөзбен айтқанда энергия, түнгі энергияны алып, уақытында ұйықтап деген сияқты. Азын таңертең мен тұрып осындай керемет көңіл күймен Жанар ханым бізге келіп отыр. Естуімше сіз енді қыз жасаумен айналысасыз. Иә. Сол туралы айта кетсеңіз. Қыз жасауы енді 7 жыл болады биыл, Құдай қаласа. Әні міне дегенше 7-ші жылға аяқ басып жатырмыз. Сол қиындығы да, қуанышы да қатар бірге келе жатырмыз. Жалпы мен өзім 25 жылдан бер кәсіптемін, кәсіпкермін. Осы 7 жыл бұрын осылай бір студияға шақырып құрбым. Сол кезде осында қол өнерлерімізді көрсетіп, содан кейін ой туды маған. Осыны жалпы қыздардың жасауын дайындайтын бір дүкен аш, неге дүкен ашпасқа деген. Ең алғаш осы Қазақстанда дүкен ашушылардың алғашқысы болып біз аштық.
бизнеске айналдырды. Жалпы бүгінгі таңда қыз жасауына не кіреді? Енді қазіргі таңда әлеуметтік желінің арқасында біздің Қазақстанның оңтүстік, солтүстік, шығыс, батыс өңірдің барлық ең әлгі керемет-керемет дәстүрлерін біріктіріп, сондай бір топтама жасадық. Халыққа соған үйренді. Бұрын ой, ол не үшін керек, біз жақта бұндай жоқ дейтін. Қазір, мысалға, келін алған жақ, я болмаса қызын ұзатқан жақта, екі жақта, ой, білмейім, ол біздің дәстүрде жоқ дегенді айтпайды. Себебі әлеуметтік желі бар, күнделікті көріп отыр, мен ол жақтың дәстүрін білмейім деген әңгіме жоқ қазір. Ал енді бұрындары осы көрпе төсек жасайтын кезде молынан алып баратын. Мынандай қылып енді көрпені жүк-жүгімен алып барады. Мен енді екі қарындасымды күйеуге бердік қой енді. Сол кезде... Көрпе төсекке шашылдық бір. Менің мақсат, мен ол жерде жасаған жұмысым тасу. Анан көтеріп салу. Бітпейтпеш. Иә, оны жіберу қызын артынан болсын. Ол бұрын болған, ал қазір кішкене азайған. Қазір енді нақты керекті заттарды алады, өйткені... Практичный болу керек қой, енді барған үйде де мысалға, өзі бір бөлмелі, екі бөлмелі үйде тұратын болса, оған бір машине қылып, қыздың жақ қанша бай болған, менен бір машине қылып зат апарса, қай жағына қояды, қай жағына сиғызады деген сияқты. Оның балконға алып қояды. Барлығы төсекте жатады, артық көрпенің керегі де жоғы. Енді қазіргі таңда, енді кішкене сандықтар сырылып жатыр да, сандықты аса ала бермейді, қажеттілігін түсінбейді, бірақ сандықтың өзінің біздің ата-бабамыздан келе жатқан бір ырым, сондай бір жақсы ниет әкелетін қасиет бар ғой, сандыққа бір керекті дүниелерді жинайтын, сақтайтын деген сияқты. Жинаған заттарын көбейе береді. Сол бойынша ғана бір сандықтың үлгісін ғана жасатып жатқан жандар бар. Енді сандық деген аты бар қылып. Бірақ енді сандықты дәл қазір пайдаланатын қыздар жоқ. Көпсі. Қазір бәрі гардероб дайын. Қазір бұрынғыдай емес қой, гардероб қой қазір. Целый гардероб жасайды. Мама, керек емес. Ол бекерден бекер шығармасын. Енді көрпе төсек. Қанды қолы сүйретілетін қолар ба, сондайға салып отырады? Қазір мысалға, сондай болып кетті. Бізде қазір жаңа технология менен Құдай қаласа біздің де бір болашақта осы 2-3 айда шығатын бір өнімдеріміз бар, сондай қолар болар, чемодан дейміз ғой. Соның қан қызының өзінің чемодандарын лайықтап шығарайық деп жоспарлап отырмыз. Сол сандықтың орнына. Енді мысал кәдімгі ғана заманауи қылып. Керек зат. Керек зат. Былай да пайдалана беретін. Сол енді заманға қарай барлығы өзгеріске еніп заманауи болып жатыр ғой. Сіздер кәдімгідей күшті заманы, бұрынғы салт дәстүрімізді заманауи ретінде жасап, кәдімгідей чемодан деген нәрсе. Бұрын мысалға бір жамылғы көрпелерге 3 килограмм, 4 килограмм мақта салып, нандай ауыр олып, ол адам жамылғанда бас қалатын сондай көрпелер еді. Жанар ханым, үйленген кезе айтамғы қызыма сіздің нөміріңіз жері. Қайын жұртыр ана мен жасап қайсын. Білем ғой, сұрап жатыр. Заман ойын болсын қарашы. Заман ойын болсын қарашы. Чемодан керек бізге, чемодан. Жанар ханым, қыз жасауына ғана пайдаланатын қандай оюлар бар? Қазіргі кезде бізде сол оюларды, мысалы, былтырдан бері осы бір жыл болды, шай көрпелерге біз қыздарға арнайы келін отыратын көрпеше, соған құрсақ оюын салып жатырмыз. Ол енді барған жерінде тезірек бала көтерсін, ұрпақты болсын деген дегі. Құрсақ ойы деген қандай ол? Оны біз сол зерттеп жүріп, табан ойы бар мекен бұрында? Түйе табанға келеді, ұқсайды, бірақ жаңа құрсақтың бейнесі жасалған, бұрынғы бізде болған екен ондай ойу, біз соны алып шай көрпеге салдық. Мәссаған қандай керек. Енді жақында тағы бір идея айтты, осы құндақ көрпені бірге қосып жасаңдар деген. Енді бала болады ғой барғаннан кейін, соң баланы орайтын бір көрпешесін қосыңдар деп. Осылай-осылай әр сөйлескенмен, тұтынушылармен сөйлесу арқылы, жалпы қыздарменен кездесіп сөйлесу арқылы идеялар келет, соны ақырын-ақырын жаңағы топтамаға қосып жатырмыз. Енді Жанар ханым, біз осы қыздың қалмалы жайлы ауыз толтырып айтамыз,
сұраймыз, әй, қанша кетті артынан деп. Енді олай емес, біз сұраймыз ғой. Сендер емес қой, әйелдер, көрш қолан, тұстықандар көбірек сұрайды. Енді қыз жасауына қанша кеткені жайлы сұраламаймыз. Төрейтіміз ғой? Көп сұрай екесе көп шығын кетеді ғой. Мысалы, жігіттер қалымал алып келдік дейді. Я, я, сен айтып отқанды енді түсіндім. Қалымалды сендер береді екенсіңдер ғой. Ой, перизат. Бірақ сендердің берген қалымалдарын қыздың жасауына дымда жетпейді ғой, айтыңыз. Я, тек, мысалы, біздің хан қызының өнімдері енді жоғарғы сұрыпты маталардан, сосын оның ішіне біз мақта салмаймыз. Біздің енді өкінішке орай өзіміздің мемлекетімізде өндіріліп жатпағандықтан біз оны шетелден алдырамыз. Австриялық өңделген жүн, кәдімгі меринос қойдың жүні сол салынады. Сол үшін де өте жеңіл, өте жұқа, бірақ өте жеңіл жылы да. Сонда оның барлығы шикізат қымбат болғандықтан бізде біздің өніміміз арзан емес. Сондықтан бір қыздың жасауына, егер хан қызынан жасау жасайтын болса, 1 миллион, 1,5 миллиондай ақша керек. Бір жарым миллион дейді ма? Сондықтан қалың малды мен тек көрпелердің өзіне, көрпе төсектің өзіне. Ол тек қана көрпе. Чемодан қоссақшы. Енді мысалға деймінде, соған толық комплект, мысалы, қазір құда-құдағы кәдесі бар. Бұрында ондайлар болмаған қазір құда-құдағыға арнайы жерге отыратын көрпеше, жамылатын көрпесін деген сияқты сый кәде қып жасайды. Енді ол да бір құда-құдағыдың жолын балаларына берсін деген сияқты. Енді қазақта ырым көп қой. Айналып келгенде психология, бәрі ырым, нанымға сенеміз, сосын солай жақсы болсын. Жанар ханым VIP деген сияқты ұсыныстар болған кезде, сон жалпы құны қанша болады? Ясо бір енді өте күшті керемет деген қыз жасауы 1 миллион, 1,5 миллионға дейін барады. Ой, бәрекелді. Енді сұраныстарда әртүрлі болатын шығар, мысалы, сізге келіп, Жанар ханым, мен ойымша көрпелерді бұлай жасайық, бұлай жасайық деген қызықты сәттер болған ба? Әрине болады. Мысалыға, біздің дизайнерымыз басқа мемлекетте, басқа қалада тұрады, бірақ осы бұрын Қазақстанда жұмыс жасаған, сондай мықты дизайнер қызымыз бар. Біз түстерді сәйкестендіруді, мысалы, ақылдасып жасаймызда, ол бір ала салып, әтеуір матаның қалдығынан құрап-құрап жасай салатын заман емес қой қазір. Қазір талғам жоғары, сондықтан да тұтынушының көңілінен шыққын келеді, сонда ұсынған кезде бір тұтынушылар келеді, өздерінің түстерін айтатты, мынау мен мынаны жасап бер. Жоқ, ол мен ол сәйкес келмейтесің, жоқ, маған осылай жасап бер, осылай ұнайды дейді. Оның шыққаннан кейін бір өте бір үйлесімділік болмай, бір түрлі болып көзге тұрпайы көрініп тұрады ғой. Сондай кездерде енді кішкене қынжылыс болады, айтып едік, тыңдамады деген, бірақ енді тұтынушының қалауы біз соны жасап бердік. Сондай кездер болады. Мен өзім қалап тұрым, осы түсті жасап беріңіздер деп келетін адамдар болады. Енді Жанар ханым, маман ретінде айтыңызшы, қыз жасауына нені қосуға болмайды? Қыз жасауына енді біз бұрын ыдыс аяқтарды да қосып, өзіміз реттеп беретін, біз қазір көрпеден артылмай жатырмыз, көрпе төсекті дайындаудың өзі оңай болған жоқ. Сондай ыдыс аяқ жасаған кезде енді пышақ жасалмайды. Пышақ апаруға болмайды. Сондай ырым бар ғой қазақта. Қайшы, қайшыласып қалады дейді, қайшы, мысалы, даже баланың тұсауын кесерде де қайшымен кеспейді, пышақпен кесетті, бірақ енді оны сол үйдің адамдар өзі жасау керек. Құдалар жақтан пышақ, қайшы, өткір нәрсе апаруға болмайды. Тағы да? Ана, құдалар кейін кезде бірден фейс контролден өткізу алу керек дейсіз қой бұлай тексеріп. Тет-тет-тет деген кезде шығару ал қой. Енді жалпы екі жақ келісіп апарады ғой. Қазір артық дүниелер апармайды, нақты-нақты керек нәрселер апарады. Бұрынғыдай емес, қазір халықтың деңгейі де, санасы да өскен, ә, болды, осын апарамыз деп, не болса соны ала бермейді. Ыңғайлап, әдемі, практично, енді ұзақ уақытқа жететінде қылып алады. Енді кейде осы қыз жасауына қатысты өзінше бір әулетте жарыс болып жатады.
Енді ол жарыс келініне көре алмай дейсің ғой ана жерде. Енді ол жарыс бізді қазақтың қанында бар ғой. Біз соны бизнес жасап отырмыз ғой енді. Біз соны өрбітіп отырмыз ғой. Былайша айтқан кезде бізде жаңағы бірінен бір асып түссем деген нәрсе бар ғой енді ол қанымызда бар шығар білмеймін мен бәрімізде де сондай нәрсе бар ғой 14 этаждық жасық үйлер соғып мына жерден көрпеден бір зәулім үйлер сол мысалға бүйтіп ана жиналған мысалы ылғи айтады да ой осы не керек сол елдің алдына көрсету деп ше ой біз дегенің жаңа қалың мал алыс беріс жасамаймыз біз ана жастарды одан да шетелге жібергелі үй алып берейік деген сияқты ұсыныстар айтылады ғой басында біз мүлдем құда құдағи кеткізбейтін болдық бір бірімізге деп келеді айтады соңына қарай бір 10-15 күн қалған кезде басталады ғой ой мынаны да жасайтын мынаны да жасайтын болмайды екен олай міндетті түрде жасау керек екен көршілер бүйдеп жатыр туысқандар бүйдеп жатыр деп түбінде бәрібір сол нәрсе жасалады сондықтан ертерек қамданып қазақтың 6 жастан жасасаң асырасың, 7 жастан жасасаң жеткізесің деген ұстанымын ұстанып, осы бастан қамдана беру керек деп ойлаймын. Қыз бар үйлерге айтарым. Бәрекелді, бәрекелді. Рахмет сізге. Мынау біздің жастыққа деген ойыңыз қалай? Я бұл жастық енді қазір бізде Аллаға шүкір сол 2016 жылдан бері біз енді менің бақылауым бойынша мына бизнес саласында конкуренция деген болады ғой бұл жалпы адамды өсіреді иә соған орай өте керемет қыздардың идеялары шығармашылықтары артып бірінен бірі асып түсіп өнерлерін шығарып жатыр да мына өнерде мына оюда да мысалы үшін өте қиын бұл американский хлопок дейтін ана көрдің ба айттым ғой бізде күшті жасық тұр деп американский хлопоктан тігілген мынаны тіккен жан енді керемет шебер махаббатын берген түрлі түсті мына көңіл күйді де берген бүкіл қандай керемет оюлардың мына тоқшылықтың белгісі бүкіл берекенің белгісінің бәрі осы жерде тұр сол сіздердің студияларыңызда әрқашанда береке бірлік болсын деп әкеп берген екен Жанар ханым үлкен рахмет сізге келгеніңізге көп рахмет айтамыз иә дами беріңіз шарықтай беріңіз кәсібіңіз сіздерге де дөңгелей берсін сіздерге де үлкен рахмет айтамын осылай бізді шақырғандарыңызға сол бақытты болсын қашанда қазағымның әр қызы төсек орнын жасауға дайын отыр хан қызы біздің ханымыз үйіне келіңіздер көрпе төсекті көргілеріңіз келсе рахмет ал достар біз кезекті жарнамаға береміз одан кейін бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз иә қайырлы таң достар Алматы арнасында төрлет әз наурыз бағдарламасы иә достар біз тағы да ескерте кетейік Алматы телеарнасы байқау ұйымдастырып жатыр иә байқау ұйымдастырады біздің бағдарлама оның ішінде ұлттық құндылықты дәріптеп жүрген Елжан қазақ бренд мінекей дүкеннен төре шапаны ойнатылады бірақ бұл шапанды босқа ешкімге бермейміз біздің сұрақтарға жауап берген адамдарға ғана біз осы сыйлықты сертификатты береміз иә егер де сіздер жауабын білсеңіздер дереу 275-0102 нөміріне хабарласыңыздар қазір бізде перизат сұрақты айтады сіздерге иә сұрақты мұқият тыңдап алыңыздар қазақ дәстүрінде 5 қару және 5 жақсыға не жатады иә тезірек хабарласыңыздар бізге хабарласқан көрермен бар екен ал тілдесейік қайырлы таң қайырлы таң алло қайырлы таң сәлеметсіз бе дауысыңыз қандай керемет әдемі ал танысып отырайық есіміңіз кім есімім аружан аружан аха ал аружан қай қаладан хабарласып тұрсыз алматы қаласынан алматыдан ал аружан енді сұрақтың жауабын білетін сияқтысыз ішім сезіп тұр ал сұрақтың жауабы қандай бес қаруға алло иә бес қаруға не жатады бес қаруға қылыш садақ найза айбалта және шоқпар ой бәрекелді аружанға қол шапалақтарыңыз ал енді бес жақсыға не жатады
жүйрік ат. Жүйрік ат. Алмас қылыш. Қалы клем. Қаранар. Және бұлғын үштікті әтіп. Мәсәлән, тамаша. Аружан. Жаңылмай бәрін айт берді Аружан. Сізді құттықтаймыз. Құттықтаймыз. Рахмет. Төре шапаны сіздікі, мінеке мына сертификат сіздің еншіңізде. Ал енді бұл шапанды кімге бересіз, кімге сыйлайсыз? Ағама. Ағаңызға. Тамаша. Кеше ғана біз аға мен қарындас күнін тойлап едік, иә? Сол себепті міне Аружан өзінің ағасына күшті енді шапан сыйлайтын болады. Достар, сіздер де қапы қалмай қарап жүріңіздер біздің сұрақтарымызға жауап беріп. Қараңыздаршы, таң ерте тұрды, таңғы студионы көрді, сұрақты тыңдады, былай-былай зерттеп жауабын айтты да, мінекей сыйлық қолында. Сондықтан бізден алыстамаңыздар, үнемі жіті қадағалап, біз ойнатқан сыйлықтарды ұтып алуға тырысыңыздар. Ал енді... Ал біздің әріптесіміз Дүрия Қыдырбек бізбен байланысқа шығады. Дүрияның керемет жаңалықтары бар екен, сол себепті Дүрия... Ал... Сәлем, қалайсың Дүрия? Қайырлы таң көрермен, қайырлы таң әріптестер, қалдарыңыз қалай? Жаңбыр жауып тұр ма далада? Жоқ, жаңбыр бағана студияға кірген кезде себеліп тұрған еді, қазір жаңбыр жоқ. Енді Дүрия қала жаңалықтарын бөлісіп алсын деп күтіп тұрған болар. Не деген? Мұндай да құдіретім бар. Көп созбай жаңбыр жаумай тұрған кезде жаңалықтарыңды біз тыңдап алайық. Ендеше алғашқы жаңалық бірнеше күннен бері келінше көйлегі сынды торт әлеуметтік желі оқырмандарының арасында қызу талқыланып жатыр. Желі оқырмандарының бірі қалыңдық болса мұндай көйлек кимесем деп жарыса жасса, екіншілері этикалық талапқа сай емес деп айтып жатты. Енді мойындау керек, осындай оқырмандардың арасында мен де бармын. Әсіресе мен ашуландырғаны той аяқталмай жатып, кей қонақтардың той көйлегін кесіп, соны өзінің тәрелкесіне салып жатқан. Енді той аяқталғаннан соң да жеп үлгерер едіңіздер ғой деп айтқым келді. Десе де осы кезде нақтылайықшы, уф десеңіздер болады. Себебі бұл қалыңдық көйлек емес, және той емес екен. Себебі той ұйымдастыру орталығына арналған іс-шара өткен екен. Ал бұл шоу торттың авторы, тәтті тағамның авторы, кондитер ақтөбелік Ару Самал Асанова. Енді Самал ханымның айтуынша, бұл тортқа келіншек деген атау берген екен. Мен қалыңдық деп атар едім. Ал енді бұл тортқа қатысты айта кететін болсақ, Самал ханым шетелдік тәжірибеге сүйене отырып, осындай шоу торт әзірлегісі келген. Бірақ біздің елде мұндай тапсырыс түспеген екен. Сол үшінде тойымдастыру орталығының басшысын 3-4 күн бойы көндіріп, екеуі бірге ақылдаса отырып, осындай торт әзірлеген екен. Енді көп деген желі қолданушылары сынап жатты. Оның ішінде бұл этикалық талапқа сай емес, нан ас атасы, неге көйлектің төменгі бөлігі жерге тиіп жатыр деген сынды айтылды. Енді осы тұста айта кету керек, көйлек санитарлық техникалық талаптарға сай жасалған. Конструкцияның төменгі бөлігі торт емес, яғни нан өнімі емес, тек алдыңғы бөлігі ғана торт, яғни жеуге тек алдыңғы бөлігі ғана жарамды екен. Енді бұған дейінде тігін машинасы сынды, бешбармақ сынды, үшті форматындағы бірнеше торт дайындаған екен. Енді жарайсыз дейміз, шоу жасағысы келді, шоу болды ғой, дұрыс қой. Енді келіншектен дәм тат деген біртүрлі естіледі екен, дегенмен де келесі жаңалыққа көшейік. Иә, өткен аптада ғана сүйінші сұрап едім, бүгін сүйінші сұрай алмаймын, себебі мені сәл футбол жанкүйерлері ұялтты. Енді сүйіншісіз қалдық. Осы аптада Ордабасы және Ақтөбе футбол командалардың жанкүйерлері теке тіресіп қалған екен. Бұл оқиға Шымкентте орын алған. Шымкент полиция департаментінің мәліметінше Еңбекші ауданына қарасты Уәлиханов көшесінің бойында орналасқан Прага мейрамханасының жанында төбелес болған екен. Және тұрғындар бірден полиция бөлімшесіне хабарласқан, жедел тергеу тобы оқиға орнына жеткен екен. Анықтауынша жұдырықтасқан ер азаматтар Ордабасы және Ақтөбе футбол командаларының жанкүйерлері екен. Енді полиция бөлімшесіне 20 адам жеткізілген екен, нақты себебі анықталып жатыр. Енді сөзсіз мына команда күшті, ана команда күшті деп сөзге келіп қалса керек. Енді жай сөзбен шешпеген болу керек. Есесіне бүгін сүйінші сұрай алмаймыз. Біз болмаңыздар, сүйінші сұрайық бірге. Ой, мен өзім түсінбеймін осы футбол үшін сөйтіп жанын беріп. Әсет түсінетін сияқты, волейболда талай сотқарлық жасаған сияқты меніңше. Мен де бір командаға қатты назар аударатын, жаңалықтарын көретін, жанкүйер болатын.
барлық ойындарын көретін. Сол себепті мен Ордабасымен Ақтөбе? Ақтөбе футбол командаларының Ақтөбенің жанкүйерлерін түсініп отырмын. Деген менде бір жағынан жақсы, бір жағынан жаман. Бір жағынан жақсы болғаны бұл, бұл қазір футболды дамытып жатырмыз Қазақстанда деп ойлайық. Бір жағынан төбелескен әрине. Ақтөбе мен Ордабасы туралы мынандай әңгімелер айтылып, жан-жаққа тарап, аттарын жиі айтып, былайша айтқанда хайп болып жатыр ғой. Қалай хайп. Келесі жаңалық қандай? Астанада жасыл аумақтың көлемі ұлғаймақ, себебі елорданы дамыту жөніндегі кеңестің отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев алдағы 5 жылда Астананы бақша қаласына айналдыру жөніндегі тапсырма берген еді. Осыған орай биыл 1 миллион ағаш пен бұта отырғызылады. Оның 500 мыңы қалалық аймаққа отырғызылмақ. Енді кейінгі 5 жыл ішінде 2,6 миллионнан астам жасыл желек отырғызылған екен. Бұдан бөлек, жасыл Астана айлығы аясында 555 тонна қоқыс шығарылған екен. Енді бұл нағыз қуантарлық әрі сүйіншісі сұрар қала. Мың бояулы қала, жасыл қала Алматы дейміз ғой, енді Астанада бізден қалыспайын деп тұрған сияқты. Негізі жақсы болып тұр, иә. Астананың желін білеміз ғой бәріміз. Енді ағаштардың арасынан тығылып-тығылып мүмкін. Иә, дұрыс айтасыз. Астанада талай болған ем, шынымен желдің кесірінен де тұрғын келмейді ол қалада, иә? Иә, кеше ғана Астанадан келген бір кісіні көрдім. Астананың желі адамды кәдімге қарайтып жібереді екен, иә? Қарайтып жібереді екен? Мен барсам тіпті қара торғыз болайын деп тұрмын ғой. Сондықтан Алматыда тұра бергенін дұрыс сияқты, иә? Ал осы керемет көңілгімен келесі жаңалыққа көшейінші. Жанкүйер демекші, енді білесіздер, әр салада өзінің жанкүйерлері бар. Шафхат мырзаны өздеріңіз жақсы танисыздар қазір кезде, иә? Кездесе алмай қалған екен, арнайы сұхбат берген орынға барса керек. Алматылық ару кейіннен видео түсіріп, оны әлеуметтік желіге жүктеді. Видеода жылап Шафхат Рахмановпен суретке түсе алмадым деп. Ал енді мен де сіздермен ұзақ әңгіме айтпай бірден кетейін, себебі бүгінгі қонағымыз Ақсүйрік Абай қызымен мен де суретке түспесем дәл осылай жылап міндетті түрде видео жүктейін. Енді сол үшін мені ұстамаңыздар көп. Не істейміз енді ол қызды? Не істейміз? Шафхат, айналайын, бізді естіп тұрсаң, сол қызбен бір жерде кездесіп суретке түсе салшы. Анағыз қатты жылап тұр бар. Мен ойымша кешеде мысалы мен осы желілерден көрдім осы қызды. Негізі хайптың аты хайп қой, бірден дамып жатыр. А мүмкін өтірік жылаған шығар, а десем. Көзінде жас жоқ. Енді ол да еңбекте ойлаймын. Өкініші бар сияқты меніңше. Иә, мен де олай видео жүктей алмасам, бірақ қазір біздің бүгінгі жұлдызды қонақпен суретке түсе алмасам, мен міндетті түрде солай жылап сурет жүктеймін, видео жүктеймін. Шафхат, ондай болса бірден осы видеоны көрді деп ойлаймыз. Осы ару кездесіп, суретке түсіп бір қолтаңбасын алып. Керемет қой, егер де кездесіп жатса. Дұрыс айтасыз. Ой, тамаша. Дүрия, бүгінгі жаңалықтарың әдеттегідей қызық болды. Бізді таң қалдыра алдың. Осындай қалпыңнан таймашы. Рахмет. Ал мен суретке түсуге кеттім. Сау болыңыздар. Сау бол. Сау бола ғой. Ал біз жарнамаға кезек береміз. Міне достар, шағын жарнамадан кейін студияға оралды. Қайырлы таң, қазақ елі Алматы арнасының тікелей эфирінде төрлет әз наурыз таңғы бағдарламасы біз ары қарай жалғастырамыз. Иә, достар, студиямызға қонағымыз да келіп қалды. Бүгінгі қонағымыз актриса Ақсүйрік Абайқызы. Қалайсыз, Ақсүйрік? Бәрекелді, тамаша, шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Мен сіздерге Шымкент қала Нұрғаладан үлкен сәлеммен келіп отырмын. Қайырлы таң, көзқарақты көрермен. Шымкентте ауарай жақсы шығар. Шымкентте ауарай жақсы, керемет. Гүлдеп, шөптер жап жасыл болып өсіп. Өзі жалпы мейірімді қала ғой сондай. Нұр шашып тұрады, күн шашып тұрады, күліп тұрады. Алматы қалай? Алматы жақсы. Алматыға келгелі метромен жүрім, қазір жұмыс бабымен келіп жатырмыз ғой. Жақсы, бәрі әдемі, жаңбырлы болып кетті осы мен келгелі.
Адамдары қалай? Адамдары да жақсы, өте сондай ашы. Бан айтып жатыр өзіңіз ғой. Адам жастары еркін. Жастары еркін, я расымен де. Және на жастық, на буын болады ғой, орта буын, және на мектеп оқушыларда еркін жүреді екен. Өздерін былай еркінсіп шығады. Шымкентте ше. Қысылып жүреді деп қойсаңшы. Қысылып жүреді деп айтпаймын, бірақ бізде белгілі бір, білмеймін, бір ұяңдық па, сондай бір нәрсені көруге болады біздің Шымкенттің жастарына. Мына жақта тәрбие бар, тәрбие бар Шымкентте. Иә, тәрбие бар. Иә, тәйт-тәйт деп отыратын, иә. Енді Ақсүйрік, бұл жаққа айтып отырсыз ғой өзіңізде, бір шаруалармен келдім деп, иә? Киноға түсуге келдіңіз. Иә, шығармашылықта жақсы өзгерістер бар. Алматы қаласына келген себебім Санжар Омаров режиссердің керемет бір толық метрді фильміне басты кейіпкер болып бекітілдім. Бұйырса толық метрде көретін боласыздар. Енді театрмен үзеңгілес бірге алып жүруге тырысамыз. Біздер Шымкент қалалық әзілқақ және сатира театрында мен қызмет етем. 7 жылға жуық уақыт болды. Сол театрдың ірге тасының ішінде Шаншар театры бар. Уәлібек ағам бастаған, Жүсіп көкем қостаған. Үлкен біздің Шаншар ата театрымыз бар, сол жерде де қызмет етем. Сондай бір жақсы леппен, сондай жақсы жаңалықпен, сіз сияқты таңмен таласа оянатын керемет жүргізушілерге осындай күшті жаңалығымды алып келдім. Басты рөл деген негізі күшті ғой, арманыңыз орын алды ма? Басты рөл, иә, кішкене жауапкершілігі де бар екен, әжептәуір. Енді қазір бізде бірақ съемка барысы жоқ, күнігі дайындық, читка, костюм реттеу, сондай сияқты. Әзірге дайындық жұмыстары. Иә, дайындық жұмыстары, сонымен сондай болып келдік. Дайындықтарыңыз соншалықты ұзақ екен, соған қарағанда бір қиындау. Керемет туынды шығайын деп тұр, иә? Иә, бұйырса. Сіздерге міндетті түрде айтамын, кинотеатрдан шықты, барыңыздар, көріңіздер. Жанр? Жанр трагикомедия болады. Керемет, керемет. Кастингтен қалай өттіңіз? Кастингтен өткенде ол кісілердің жаңағыдай Санжар Омаровтың түсірілім тобы біздің Шымкент қаласына келіп кастинг жасады. Сол жерден мен кастингтен өттім, кинопроба жасалды. Бәрі солай өзінің орнымен бір бұйырған кетпейді, қуған жетпейді деген нәрсе болды. Сонымен бекітіліп осы жаққа келіп жатқан жайымыз бар. Ақсүйрік, енді сіз Шымкент қаласында Шаншар әзіл-оспақ театрында жұмыс істейсіз. Шаншар әзіл-оспақ театрының қандай жаңалықтары бар? Қазір біздің Шаншар театры оңтүстік өңірлерде гастрольдік турмен жүр. Гастрольдік сапарда жүр. Сіз не ақ бармай қалдыңыз? Мен енді осы киноға байланысты оның үстіне басты рол болғасын сұрандым. Өтініш. Барсам болама. Сіздің орныңызға кім ойнап жүр ана жақта? Менің орнымда қазір жас қыздар бар театрдың. Сол орын алмасып, бір-біріміздің жоқтығымызды білдіртпей, бір-біріміздің рөлімізді іліп алып кетіп, жаттап алып, сөйтіп-сөйтіп жүрген жайымыз бар. Енді осы жерде сұрағым келеді, негізі адамды күлдіру қиындау ғой негізі. Негізінде, иә, бізде айтып жатады ғой, драманы ойнау оңай, адамды жылату. Бірақ адамды күлдіру қиында, және адамды мағыналы күлдіру деген нәрсе бар да. Сатиралық жағынан, оның астары болу керек, айтар ойың болу керек. Сол сияқты күлдірудің өзінің үлкен салмағы бар негізінде. Сондықтан да біз ұстазымыз Уәлібе ағайға, Жүсіп көкеге көп жаңағыдай қайта-қайта бара береміз. Мынауым дұрыс па, қалай, осылай айтсам қалай болады, осылай айтсам қалай болады. Өтті ма, өтпеді ма деп па? Әлі де үйренеміз, үйренеріміз әлі де көп. Осындай сіз сияқты, енді бізде бір жағынан алып қарағанда бір әріптеспіз ғой, өйткені енді телевизия саласында жүргесін. Сол сияқты. Ой, не деген жылы сөздер, Ақсүйрік. Мен жылы жақтан келдім ғой, сіз айтамын ғой. Мен жылы жақтан келдім, жылы сіз айтамын ғой. Еңсеміз көтеріліп. Иә. Сіздердің де еңбектеріңізге шынымен де елеулі еңбек жасайсыздар. Таңмен таласа тұрып. Бірақ бір жақсысы осы жаңа студияға келе жатқанда қала бойында пробка жоқ екен да? Иә. Ел ұйықтап жатқанда жұмысқа келеміз, ел жұмысқа барып жатқанда біз жұмыстан қайтып жатамыз. Бәрекелді. Ақсүйрік, есіміңіз өте ерекше. Ерекше. Рахмет. Есімімді әкем қойды. Мен өзім Оралдың қызымын негізі. Шымкент жаққа тұрмысқа шыққам.
Оралда, Оралда, әкем айтадын, ақ сүйірік деп қоямыз, осын, жаң, уже өсе келем ғой. Өсе келе, жаң, бой жетем, дискотекаға барам, жаңдай, мектептік. Жаңдай, танысып жатамыз ғой бір-бірімізбен, сөйтіп, ақ сүйірік, ақ сүйірік деп айтам ғой атым, сосын, біздің жақ енді орыстар көп қой Оралда. Сөйтіп, какой зовут? Аксурек? Акселекка? Сумбит. Мен үйге келіп жылайым, әкеме, папа, неге үйтіп қойдыңыз? Неге Амина, Сабина деп қоя салмағы? Көріңіз ба? Сондағы анау менің балалық ойым ғой, сонда мен атымды дұрыс қабылдамай жатыр, дұрыс түсінбей жатыр деп. Қазір әкеме рахмет айтам ғой. Жаңа таңертең эфирге келе жатырып, әкеме хабарласып айтам ғой, қазір енді менің атым әдеге соны от прямо біліп сұрайды соны жүргізушілер, ақ сүйірік не деген ерекше есім деп. Мағынасы гүл бар ғой, белая лилия. Қазақшасы ақ сүйірік. Міне бәрекелді. Королевский цвет осындай. Қандай әдемі? Енді ақ сүйірік, сізден поэзия сұрасақ, қонақ кәдейіз сияқты өткен парақшаңызда поэзиямен қызығатыңызды көрдік. Сол себепті сөз кезегі өзіңізде. Бәрекелді, рахмет. Негізінде мына біздер театр әртістері, сөз құдіретін түсінетін адамдар, сөздің байыбына бара алатын, жалпы көрерменге жүректен шыққан сөзді жүрекке жеткізе білетін жеті сол мамандықты оқығасын, осы поэзияға қызыққаным да сол бала кезінен. Негізі осы актер шеберлігіне, театрға деген махаббат сол поэзия арқылы келді маған. Сондықтан мен сіздерге Қадыр Мырзалының «Өмір театр» атты поэзиясын оқып берейін, қабыл алыңыздар. О, бәрекелді. Шулама, айғалама, дабырлама, сағат тұр секунд санап қабырғада. Тірлікте театрлар көп, театр көп, солардың ең мықтысы өмір ғана. Кім өзі? Театрды жаратқан кім? Ұлы сөз, жылы сөзге қаратқан кім? Бәріміз, бәріміз де актермыз біз. Жаратқан бір өзі Құдайдың. Тау мен тасты жаңғырып, театр қайтып кел. Енді адамдар ойнасын тек өзінің рөлінде. Ой, бәрекелді. Тамаша. Сіз біз тш-тш-тш деген кезе. Не, не оқылды, не оқылды. Я, ол. Мен сенің, мен кәрім. Сен қалдыңыз ба? Бүкіл студия тыныш отырып қалды ғой, тш-тш деп едіңіз. Сон назар аударып алу маневр ғой ол сонда. Тыныш, тыныш деп. Себебі мына тыңдалмаған сөз жетім дейді ғой, оны тыңдата білу, естірте білу. Не деген тұнып тұрған талант. О, рахмет, рахмет. Ақсүйірік, мен шыны керек, мен таңғалып отырмын шыны керек. Рахмет, рахмет. Сонау Оралдан Шымкентке, Шымкенттен Алматыға келу отыз деген сияқты, енді Алматыдан қай жақы бұрас деп. Бұл Голливудқа кетем ертең. Сол, Голливуд демекші, енді өзіңіздің көмеріңіз бар ма? Менің өзімнің көмерім менің әкем. Әкеңіз өнер адам ма сонда? Менің әкем өнер адам емес, бірақ өнерге деген құрмет үлкен. Өнерге деген махаббаты зор. Сондықтан да енді әркім өзінше тұлға ғой. Өсіп келе жатқан тұлғамыз. Сондықтан да әкем менің көмерім, әкемнің әрбір айтқан сөзін, әкем менің бірінші сыншым. Қызым, нандай нәрсе дұрыс емес, наны бұлай жаса, наны бұлай жаса деп. Сондықтан мен барлық жерде солай айтам, менің көмерім. Менің әкем және сол дұрыс сияқты. Менің ойымша да күшті жауап сияқты. Иә, менің ойымша. Тамаша, әкем. Менің де ойымша күшті. Әкесінің қыз екен өзі. Әкесінің қызы ғой. Көп-көп рахмет, Ақсүйірік. Уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп, осындай керемет жаңалықтарыңызбен бөлісіп, бізді мақтап-мақтап бір керемет бір күйге бөліп қойдыңыз. Енді халқыңызға, көрерменіңізге өзіңіздің ақтілегіңізді білдіріңіз. Әрине, Алматы арнасының сүйкімді де және сүйкімді көрермендері. Мен осы эфирге келерін алдында, өзім бір қазір енді желі дамыған заманда, осы сөзді біраздан бері бір айтқым кеп жүрген, қазір біз
на подписчик куған заманда, на бір-бірімізді бір... Хайп куған. Я, на, ой, ананың подписчигі көп екен, сонымен аралассам болады деген заманда. Әйтеуір бір нәрсеге асығатын заманда, бір-бірімізге деген мейірімді ұмытпайықшы. Бір-бірімізге жылы сөз айтуды ұмытпайықшы. Бұл ең бастысы, және ең маңыздысы сол шығар, сондықтан да. Осындай керемет бағдарламалар көбейе берсін, қазақ елінде, қазақ жерінде. Бәріміз өнерді көтеріп, бәріміз осы телевизия саласын көтеріп, себебі біздің елбасымыз айтып кеткендей, біздер басқа мемлекетке, басқа ел, жерге, біздер өзіміздің өнерімізбен және спортымызбен танымал боламыз. Сондықтан қазақтың өнері жасасын, бәріңізге көп рахмет, қайырлы таң болсын. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Ой, бәрекелді. Тамаша, көп-көп рахмет. Енді Ақсүйрік бірден-бір айтатын фильмді күтеміз. Құдай қаласа. Шығармашылық. Табыс тілейміз, тек қана алға деген келеді. Перизат айтатын бар ма? Сен де таңғалып? Мен де таңғалып, жаңағы поэзия мен әлі есенгіреп отырмын. Көп-көп рахмет келгеніңізге, шығармашылық табыстар тілейміз. Өстіп ашық жарқын мінезіңізден таймай, келесіп маған пико деп танымасын. Пико деп жаңа аңқылдап сөйтіп жатыр. Бірден, бұрыннан танитын адамыз сияқты. Аман болыңыз қайда жүрсіңіз. Рахмет, сіздерге рахмет. Міне достар, енді кезекті біз жарнамаға береміз. Одан кейін қайта сіздермен жүздесеміз. Арнадан алыстамаңыздар.